Өңір мектептеріне білікті педагогтар жетіспейді. Әсіресе бастауыш сыныппен орыс тілі мұғалімдер аса қажет. Аудандарда да бұл мәселе өткір тұр. Ал бағдарламалар болса нәтижесіз. Әлім білім саласына жыл сайын ел қазынасынан қыруар қаржы бөлінеді. Алайда мықты мамандарды даярлап шығаруда енжарлық басым. Жұлдыз Қайратқызы тақырыпты тарқатпақ. Жаңа оқу жылы жақындап қалды, алайда білім саласы баяғы жарта сол жартастың күйін кешіп жүр. Мәселен, өңірдегі білім ошақтарына 470 мұғалім жетпейді. Алайда олғылықтың орнын толтыру мақсатында биыл 110 жас ұста шәкірттермен қауышпақ. Оның 20-сы бастауыш сынып мұғалімі, ал 8-і орыс сыныптарына сабақ бермек. Биыл 582 бастауыш сынып ашылады. Оның ішінде 128 орыс сыныбы бар. Бұл проблеманы шешу үшін педагог мамандығына оқитын студенттерге гранттар бөлінеді. Әрине, қазір қашықтау оқытатын боласын. Мамыр айында 1400 компьютер біз алдық. Мектеп оқушыларға жеткіздік. Енді осы тамызда 3000 компьютер алуға жоспарланды. Тиісті жұмыстар қазір жүріп жатыр. Ол жергілікті бюджеттен. Жылдың аяғына дейін тағы 18 мың үстінде компьютер алу қарастырылып жатыр, осы орталық республика бюджеттен. Енді керек болса, осы жергілікті бюджеттен де соған ақшаны қосамыз. Осы тұста айталық дипломмен ауылға бағдарламасы бар, бары барау, бірақ жастар жағы Шалғай елді мекенде қызмет етуге құлықсыз. Екіншіден ынта жоқ. Қазір дәл осы бағдарлама шеңберінде тек 40 жас ауылда жұмыс істейді. Бізде жаңадан университет бітіріп келген жас маман болсын, зейнеткер жасына жақындап жүрген ұстаз болсын, жалпы орта жастағы мұғалім болсын, кім болса да өзінің пәнімен қатар ақпараттық технология саласында өте білікті болуы қажет. Ал қазір мынау қашықтықтан білім беру кезеңінде бұл тіпті өткір тұрған мәселе. Жалақы өсті, бұрынғыдай қағаз бастылық жоқ. Мемлекет педагог мәртебесін көтеруде жаңа заң қабылдады. Нәтижесі де жаман емес. Жұлдыз Қайратқызы, Атырау телеарнасы.